Алматыда көлік құралдарын тіркейтін халыққа қызмет көрсету орталығының тағы біреу ашылды. Жаңа нысанда техникалық тетіктерді тексеруден өткізетін зал, автокөліктердің тораптық нөмірлерін салыстырып көретін жаңа үлгіде жабдықталған бөлім, сондай-ақ 100 көлік еркін жайғасатын автотұрақ орналасқан. Мұнда келушілерге 30 адам қызмет көрсетеді. Сонымен қатар осы орталықта жол қауіпсіздігі ережелерін бұзған автокөлік иелері айыппұлдарын төлей алады. Келешекте мемлекеттік кірістер жөніндегі департамент қызмет көрсету аясын кеңейту мақсатында осы ғимаратта салық төлемдерін тексеруге арналған заманауи құралдармен қамтамасыз етілген бөлімше ашуды көздеп отыр. Снизит намного больше нагрузку, потому что у нас... Алатауданда орналасқан автокөліктерді тіркеуге алуға арналған халыққа қызмет көрсету орталығының жұмысын жеңілдету мақсатында тағы бір осындай мекеме ашу қажеттілігі туындады. Мұнда 5-ші қарашадан бастап біз 186-дан аса автокөлікті тіркедік.